Басқосу қазақ тілі клубы сіздерге арнап видео сабақтар жазады. Осы сабақтарда клубты қалай жүргізу, қазақ тілін үйрету бойынша нұсқаулық болады. Сіздерді қазір біз екі топқа бөлдік, бірдей. Мінекей, мынау сіздерде жазатын құралдарыңыз бар, екі тақта бар. Мүмкіндігінше көбірек сөйлем құрауға тырысыңыздар. Сөз өте оңай, сөз көше. Бастайық? Көше. Кез келген ол бір-бірімен байланысты болу міндет емес. Қатысушылар екіге бөлініп, тақтаға жазылған сөзге сөйлем құрастыру керек. Топтың мүшелері шамасы келгенше сөйлем құрастырып, тақтаға жазады. Сөйлем құрап үйрену үшін өте жақсы ойын. Жазу қабілетінде дамытады. Жазып біткен соң, қателермен жұмыс жасап, талқылауға болады. Болды ма? Біз біттік па? Біз марақ бітті. Жақсы. Біздің қазір не жазғанымызды және қандай қателер болғанын қарастырып көрейік. Мен Төле би көшеде тұрамын дейді. Көшесінде, дұрыс па? Алматыда Қазыбаева деген екі көше бар екен. Қазыбаев, Қазыбаев атындағы екі көше бар екен. Солай ма? Дұрыс солай болады, дұрыс па? Алматының қаласында өте жасыл көшелер болады. Көп ағаштар өседі. Алматы қаласында, мен Ленин, достық қой, достық. Ленин атындағы көшеге барамын. Көшеге, дұрыс па? Көшеге. Мына жер ге, көшеге. Көшеде болса, көшеде тұрамын. Мынау керек емес. Испанияның көшелері өте кішкентай екен деп жазылады. Назарларыңызға көп рахмет. Тағы да қосымша видеолар үшін біздің YouTube-тағы каналымызға жазылып, Facebook-тағы парақшамызда қарап жүріңіздер. Сау болыңыз!